Армысыз көрермен эфирде ақындар антологиясы ақын дәуір айнасы қоғамдағы тыныс тіршіліктің айқын барометрі елмен бірге емірене алатын ерекше жаратылыс иелері. Бүгінгі ақындар антологиясының кезекті кейіпкері шығармашылыққа шектеу қоймайтын, шығармашылықта өзіндік әлемі бар ақын дарынды талантты жан Таубол Серіктің шығармашылығына арналады. Енді шығармашылық өлкесінде өзіндік талғамы бар дарынды талантты ақындардың бірісіз ғой. Өзіңізден білсек, жалпы шығармашылық өлкесіне, өнер өлкесіне келуіңізге не түрткі болды? Жалпы ақындық өнер бұл ерекше берілетін, көпшіліктің бойынан табыла бермейтін ерекше қасиет қой. Енді өзіңізден білсек, жалпы ақындық өнерге келуіңізге не түрткі болды? Шығармашылық әлемі сізді несімен қызықтырды? Не себепті осы саланы таңдадыңыз? Жалпы бұл ақындық деген дүниені көбі негізі өнер, не болмаса бір сала ретінде бізде қоғам қарастырады. Негізі бұл ақындық деген дүние жалпы бір бөлтірік шешеннің бір әдемі бір сөзі бар, сонымен мысал келтіре кетсем, батырды бәрі туады, ақынды тек құдай туады деп айтады ғой. Енді біз құдай туады деп асыра сілтеудің керегі жоқ, бірақ дегенмен де ақындардың бұл шынымен де бағалайтын адамдар өте аз қазіргі таңда, өйткені бұл қоғамның қазір дерті болып бара жатқан ана тіліміздің ақсаңдауына байланысты бұрынғыдай емес. Негізі тіл өнері, жалпы ақындық өнері аса бағаланбай жатады, бірақ та осындай әдемі шығармашылық адамдар шақырып жатқандарыңызға әуелі көптен көп рахмет. Біздің өнерімізді бағалап сұраққа тоқтала кететін болсақ, негізі мен өзім Зайсан қаласында 4 жыл Сейілханов Қазыбек деген мықты ақын кісі болған, көрермендердің көбі тануы да мүмкін. Ол кісі жаңағы бізді жыр өнеріне, жалпы поэзия өнерімен ең алғаш сусындатқан кісілердің бірі болатын. Ал өзіме келетін болсам, негізі мектеп оқып жүрген кезінде, жалпы 7-8 класстан бастап өлең жазып, жаңағы поэзия өнеріне қызығып бастап жатқан кезім болатын. Сөйтіп арада 8-9 жыл өтіпті осы ақындық саласында жүргенімізге. Тамаша. Енді әрбір ақынның алғашқы туындысы оның бастамасына себеп болады деп жатамыз ғой. Өзіңізден білсек, жалпы алғашқы туындыңыз есіңізде ме? Міндетті түрде. Ол, өйткені өлең деген бұл ақынның баласы сияқты ғой. Әлі күнге дейін менің есімде тұрады, жаңағы мектеп оқып жүрген кездері музыка сабағы болды бізде. Сосын жаңағы ұстазымыз бізге тапсырма береді, жаңағы ән жазып келіңдер көрейік деп. Мүмкін біздің өнерімізді бүйтіп қандай икемі бар ма деген сияқты көргісі келген болуы мүмкін. Солай әлі есімде, бір 4 жол бір өлең жазған болатын. Соны көріп бұлақ көрсең көзін аш дейді ғой. Жаңағы бізге кішкене үндеу беріп, біраз ой қандай керемет, осыны неге дамытпасқа деп, кішкентаймыз ғой ол кезде, бізге шабыт берген болатын. Содан кейін жаңағы айтып өткендей Қазыбек ағамыздың алдынан өтіп сөйтіп бастаған болатынбыз ең алғаш өнер жолын. Тамаша. Енді ұстазы жақсының ұстамы жақсы деген түсінік бар, тәмсіл бар. Енді өзіңізден білсек, жалпы осы сізді шығармашылық өлкесіне қанаттандырған, сіздің жалпы жырларыңызға туындауына өз септігін тигізген ұстаздарыңыз жайлы баяндап өтсеңіз. Ең әуелі жаңағы сол айтып өткендей Қазыбек деген ұстазымыз, одан кейін Жанна деген жаңағы әдебиет пәнінен берген болатын. Жалпы бізде тіл саласының маңайында жүрген кісілер, ол кісілер жалпы өлең деген не, поэзия деген не екенін жаңағы айырма жігін ажыратып бере алады негізі көп кісілер. Өйткені олар өткеннің көзін көрген кісілер. Мен өзімді негізі ақынмын деп айтпаймын, біз тек талапкер ақындармыз деп айтамыз. Өйткені біз жас буындар, біз ақынымыз деп айтатын болсақ, жаңағы біздің алдымызда жүрген ағаларымыздың көңіліне тиюі мүмкін, олардың еңбегіне кішкене нұқсан келе ма деп өзім ойлаймын. Сондықтан біз талапкер ақынбыз деп айтамыз. Сол кісілер жалпы ең басында ақындар бұлар жазбайды, ең бастысы бізде оқу деп айтады. Біз Мұқағали бар, жаңағы әртүрлі үлкен-үлкен ақындардың поэзиясын оқимыз, соған кішкене еліктеу деген пайда болады. Содан кейін барып жаңағы біздің ұстаздарымыз, жаңағы үлкендердің көзін көрген сол кісілер бізге бағыт-бағдар береді негізінде. Менің өзім жалпы Мұқағалиді өзім қатты жақсы көремін. Шығармашылығым да соған кішкене еліктейтін сияқты болып көрінеді негізі. Көп ақындардан сондай пікірін естігім жалпы. Сондықтан менің ұстазым бірінші Қазыбек деп айтсам болады. Тамаша. Енді шығармашылық өлкесінде ақынды додаға қосқан кезде, мүшайрада ақынның талабы, таланты анықталып жатады. Енді өзіңізді көбінесе жыр мүшайрасынан жиі байқап,
көріп жатамыз, иә, бой көрсетіп, қатысып жатасыз, жүлдегер атанып жатасыз. Сондай бір ерекше сәттерді еске алсақ. Жақсы, жақсы. Жалпы мынау жорғаға өзінің аламанын айтса сын болады дейді ғой. Негізі бітіп мақтанғанымыз емес. Азды көпті кішкене қатысып алған жүлделеріміз бар. Жаңағы ең әуелі Құдай деп айтсақ болады ғой. Алланың беріп тұрғаны ғой шынымен де. Халықаралық, не болмаса республикалық біраз деген жүлделерді алған болатынбыз. Қазыларға да ең әуелі көп-көп рахмет. Ол жерде әділ бағасын беріп біздің өнерімізді бағалап жатқан. Ақын ешқашан жүлдегер болмайды, оның өлеңі ғана жүлдегер болады негізінде. Өйткені ол өлең деген дүние Құдайдың беріп жатқан дүниесі ғой, сондықтан ешқашан өзіме артық алғым келмейді болды. Мен жеңді, не болмаса мен осындай жүлде алдым деп. Менің өнерім бағаланды, ол Құдайдың берген дүниесі. Тамаша. Олай болса сіздің жауһар жырыңызды көпке таныстырсақ, оқып берсеңіз деген ниетіміз бар. Жақсы, жақсы, рахмет көп-көп. Ең бірінші, рұқсат болса, сезім деген дүние жақсы ғой өте. Әрине. Махаббатты жырламаған мүмкін ақында жоқ шығар. Егер махаббатты жырламаса мен ақын деп айтпас па едім дейді ғой. Иә. Іздеймісің деген бір тамаша өлең бар. Тыңдап өтсеңіздер. Іздеймісің. Іздеймісің. Мына жүрек сені ғана іздейді шын. Әлде сен деп соғатынын білмеймісің. Саған ғана тиесілі бір орын бар, сол орынға қайғы болып гүлдеймісің. Көлеңкеңнен қызғанып күтіп жүрмін, әлде енді қайтып келмеймісің. Сағынбайсың. Білемім сезімімі бағынбайсың. Жанарымнан ытқып шыққан жалындайсың. Ұмытамын деп саған тіл қатсам да, іздеші деп жабығып жалынбайсың. Мен сені жамандыққа қия алмадым, бір жақсының жанынан табылғайсың. Үндемейсің. Мен жүрген жерде енді жүрмегейсің. Жүрегіме ілескенем жүрдегесін сүрінсемде, көп мұңға сүйініп ем. Сен мені сүймесіңді білмегесін. Күндіз бірге қол ұстасып жүрмегесін. Қайғыдан қан жұтамын түнденесін. Өзіңе періштем қарайлап жүр. Сенде мендей ақымақ күйгенерсің. Өзіңді сүймегесін. Жалпы адамның қандай қасиетін ерекше бағалайсыз? Енді адамның болмысы әрине оның адами қасиеттерімен құнды ғой. Иә, иә. Өте дұрыс айтасыз. Сұрақ та өте негізі ауыр сұрақ деп қойсақ болады ғой. Жалпы Наполеон бір сөз айтады, егер адам өзі бір құндылықты не болмаса бір қасиетті жек көрем деп айтса, ол оның қараңғы бетінде болуы мүмкін деп. Жоқ, негізі әрине сондықтан ол жақ бетке қатты кірмей қойын, бірақ енді айта кететін болсақ, қазіргі қоғамда мен өзім жиі байқаймын, бізге адамдарға шынайылық жетіспейтін сияқты. Неге деген кезде, көп дүние жасанды сияқты, бізде адамның ішкі рухани дүниесіне, не болмаса біз көбіне өлең оқыған кезде де жалпы поэзия төңірегінде де көп жүреміз ғой. Сол кезде байқайтынымыз адамдарда шынайылық жетіспейтін сияқты, өйткені біз өлеңді шынай жүрекпен жазғандықтан адамдарға сол жүрегіне жетсе екен, тым болмағанда кішкене түйірдей болса да бірдеңе жылулық барса екен деген ниетпен жазамыз ғой өлеңді. Сондықтан адамдар ол дүниені көп шынымен қабылдай алмайды, қалайда бір ақсаңдау деп ойлай ма біздің ойымызды. Бірақ оның шынымен де жүрек сол дүниені қалап тұр, бірақ оны қабылдағысы келмейді. Сондықтан өзім ойлаймын, негізі шынайылық жетіспейтін сияқты ма деп. Ал нені жек көресің десе, тура соның қарама қарсы беті жасандылықты жек көремін. Бәрі шынайы болғанды қалаймын. Тамаша. Иә, бұл қоғамда адам шынайы болып қана басқалардың көңіліне шыға алады, және ортасында табады. Жалпы енді бүгінгі сіздің ортаңыз сіздің қалыптасуыңызға өз септігін тигізген анық қой. Міндетті түрде. Бүгінде енді әдеби ортада, шығармашылық өлкесінде жүрсіз. Сіздің дамуыңызға, қалыптасуыңызға бұл ортаның титтей де болсын әсері болған шығар. Қалай ойлайсыз? Ол міндетті түрде де ойлаймын. Негізі менің өзімнің ішкі қалауым осындай. Өзімнің жалпы жаныма жақын адамдарым болсын, бауырларым, қарындастарым, әпкелерім бар. Олардың барлығын осы әдеби ортаға, не болмаса ақындар көп жүретін ортаға бүйтіп тартқым келеді да оларды. Шіркін қасымда болса ғой деп, тым болмағанда осы бір әңгімені тыңдаса ғой деген бір ішімде бір ой жүреді. Сондықтан сен ақын болсаң бол, болмай ақ қой, не болмаса басқа салада қызмет ет. Бірақ бәрібір де әдеби ортадан міндетті түрде бір орта болу керек деп ойлаймын. Өйткені біз қазақ болып туылғаннан кейін, бұл ұлтшылдық деп ойлап қалып жүрмесін біздің көрермендер. Біз қазақ болып туылғаннан кейін біз өлең біздің жүрегімізде, біздің әрбір айтқан сөзімізде де біздің қазақтың киелігі сол жерде ғой. Өлеңдетіп сөйлейміз, ұйқастырып сөйлейміз. Сондықтан жалпы біздің ақсап кеткен тілімізді қайтадан қалыпқа келтіру үшін, аламанға қосу үшін міндетті түрде осындай бір ортасы болу керек деп ойлаймын.
Тамаша. Олай олса, сіздің шығармашылығыңыздан тағы да бір туындыны тарту етсек. Сондықтан бұл өлеңнің тарихы өзім бір бәйгеде болдым. Сол кезде бір ақтабан атты көрдім. Тұлпар енді оның бітімі де бөлек, соған қарап бір қаным ойнап бір жазған бір өлеңім бар болатын. Тамаша, тұлпар деген. Рұқсат болса оқып берсем. Тұлпар. Жұмыр тұяқ, тұлпар түлік қағаны қамшы салсаң, желмен жорта шабады. Тұлпар жүрек тұмшаланып тұрғанмен тұлпар көрсе, кеудемді бір салады. Тұлпар жырмен шаптым, өзек өртедім, шаң жұттырттым, қараспандай бүркедім. Нағыз тұлпар желден туат, желпініп алмен болсам, ерден туған еркемін. Сай көлікте өр намыстың қаны бар, шапса тұлпар мұң әйнегің шағылар. Қуатына құдай құрық салмаған қара жерді қағайырған жануар. Еркіндік қыл, қанын бойға тарат қыз, тұлпар үшін туған текті қазақпыз. Көпте жемей жібер басын ерік бер, қалықтатсын тұлпар көкке қанатсыз. Ей азамат, тұлпарға мін тақамда, шаңға бүктір, ізің қалсын жотаңда. Тұяғым мен жердің бетін тесерем, тумап бұнау тұлпар болып жапанда. Енді кезекті сауалымызды қойсақ, жалпы сізді не шабыттандырады, шабытты қайдан аласыз? Енді әр кім шабытты әр кезде туындайды деп жатады, иә? Иә, иә. Жалпы көп ақындарды қарасақ, негізі былай ойлауы мүмкін. Ақындар бұлар өзі өте қызық жаратылыс негізінде. Жүректері нәзік, көңілшек келген, сезімге де бос болады деген сияқты. Сондықтан сезімнің биігі деп айтады ғой бізде. Сезімнің биігі қандай? Мысалға, қуанып тұрған кезде де мүмкін ол сезімнің биігі болуы мүмкін, мұңайған кезде де дәл солай. Сол сияқты бір көңілдің биігіне келген кезде бір шабыт келетін сияқты. Жалпы бір шабытқа түйткі болатын дүние ол бір ой беретін кездер болады. Жалпы бір адамдармен сұхбаттасқан кезде не болмаса бір өмірде бір қилы жағдайлар болады ғой. Сол жағдайлардың куәгері болған кезде сол бір шабыт деген дүние жүректе пайда болатын сияқты. Тамаша. Енді осы уақытқа дейін Таубылда қандай өзгерістер байқалды? Енді біраз уақытқа дейін шығармашылықтан бөлек басқа да жұмыстармен айналысып жүрсіз, иә? Иә. Білет. Бұл жағына келгенде өзіңізде өзгерістер барын естідік. Өзіңіз білсе кетсеңіз. Жақсы, жақсы, рахмет. Негізі бір өлеңде бір жүрекпен сүйікпектетін бір кездер болады екен, мен ойлаймын, оны бір 18 бен 20 жас арасында ма деп. Жаңағы сезімге қатты беріліп бір сондай бір кездер болды. Өлеңнің соңынан қатты болып кеттік. Өлең мен ауырдым десем де болатын шығар мүмкін. Одан кейін кішкене қоғамға ілесу үшін, қоғамға тағы да мүмкін пайдам тиер деген басқа қырларыммен қарадым. Өйткені мен түсіндім, тек бір жағымен ғана пайдалы болу бұл аздық ететін сияқты. 8-ге 8 өнерде аз дейді ғой жігітке. Сондықтан әр түрлі салада жұмыс істеуді өзім жөн көрдім. Мысалға операторлық салада да жүрдім, ұйымдастыру саласында да біраз жүрдім. Қазіргі таңда заман талабына сай жұмыстармен жұмыс жасап жатырмыз. Сауда саласында. Яғни үлкен компаниялардың жаңағы алдыға дамуына, өркендеуіне бір үлесімізді қосып жатқан жайымыз бар. Яғни шығармашылықтан алыстамадыңыз, бірақ шығармашылықтың ішінде жүрсіз. Иә, шығармашылықты пайдалану ғой былай айтқан кезде. Тек бір бетінен ғана емес, жан жақты пайдалану деген сияқты. Ұлттық кодымызды былай айтқанда кеңінен қолдану. Жаңаша үлгіде беру. Иә, жаңаша үлгіде, жаңа дәмде. Тамаша. Енді кезекті туындыңызды тартып етсек. Жақсы, жақсы. Тағы да бір керемет бір өлең жолдарын жолдасам. Бұл әке деп аталады. Жалпы көп түсіндіріп те керек емес сияқты не үшін айтылатын. Әке. Әке, сенің шашың қатты ағарыпты, қойғанымның белгісі ме балалықты? Қолдарынан күш кетіп әлсіреген тепсе темір өзуші еді дарамықты. Жастығыңды бере алмаймын уайымдадым, қайтар алса жан берер еді ұлыңда мұң. От пен мұзға төсеген перзент үшін бетінде асқар таудың әжім қалың. Таза әке, намысыңда, арыңда, терең ой бар тарқатпаған жаныңда. Тайғанасам тар жол тайғақ тағдырдан кешір әке, жаза бассам алдыңда. Сен биіксің, аласармас асқарсың, бөлтірегін қалай иттен жасқансын. Есіміңді атағанда мақтанам күркірейді, кеудемдегі аспаншын. Әке, ұлың есейді азамат боп, білемін, өмір бәйге қазанат көп.
атыңды арқалап алып жүрем, құламайды, өлгенімше аманат боп. Ой, қандай тамаша туынды, перзенттің әкеге арналған мыстық ықыласы сезіледі. Енді алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз, осы шығармашылық өлкесінде жаңа туындылар жарық көре ме, немесе басқа да бір жоспарларыңыз бар шығар? Иә, көп-көп рахмет, өте тамаша сұрақ. Жалпы алдағы уақытта негіз өзім композиторлық жұмыстармен айналысқым келіп жүр. Өйткені осының алдында да Зайсан қаласында жүрген кезде өте көптеген әндерге жаңағы сөз жазып жүрдім. Композиторлық жұмыстармен айналысып жүрдім. Менің қазіргі негізгі оқып жатқан мамандығым музыка саласы болғандықтан, осы шығармашылықты бір-бірімен табыстыру, үйлестіру, байланыстыру, қысқаша айтқан кезде, сондай жұмыстармен айналысқым келіп жүр. Алдағы уақытта, құрметті көрермендер, жаңадан егерде менің атымнан ән шығып жатса, таң қалмаңыздар. Иә, қымбатты көрермен, осымен ақындар антологиясы аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, ел назары бізде болсын.